Алматы облысының Байсерке ауылында атыс ұйымдастырған бірнеше адам ұсталды. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше күдіктілердің оқиғаға қатысы болуы мүмкін. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Қаскөйлер 20 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еске салайық, бетіне бетперде киіп, суық қаруланған 20 шақты адам демалыс орнына баса көктеп кіріп, оқ жаудырған еді. Оқиғадан 3 адам зардап шекті. Қазір олардың жағдайы жақсы. Демалыс орнының иесі медициналық көмектен бас тартса, қалған 2 қызметкер емханада жатыр. Дәрігерлер олардың өмірі не қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Жедел іздестіру іс-шара барысында Алматы облысының полиция қызметкерлері негізгі күдіктілерді құрықтады. Олар Алматы қаласында және Алматы мен Қостанай облыстарында қолға түсті. Қалған мәлімет тергеу құпиялығына байланысты таратылмайды.